Ақтөре нақты нүктесін қойды, бәрі бітті. Екі жаққа кеткен әсем Ақтөре жұбының қайта қосылуын күткен көрерменнің де, Жұмка тәтенің де соңғы үміті су сепкендей басылды. Бүгін Ақтөре мырза тіпті әсемде өз парақшаларында бір-бірі жайлы ешкім естімеген ауыр шындықты жайып салды. Тіпті мұны естіген көрермендер жағасын ұстады. Ақтөре сұрақ шаршатты. Бәрі әсем қайда, не болды? Барсай табысай дей береді. Бірақ мен жай жүрген жоқпын ғой. Осы уақытқа дейін әрекетім бәрі серьезны болған, оған бәріңіз куәсіздер. Егерде махаббатта ең бірінші сыйластық болмаса, ештеңе шықпайды. Қыздарыңыз тұрмысқа шыққым келмейді, дайын емеспін дейді. Маған не дейсіздер енді? Өзімді кейде бір урод мүгедек, или болмаса отырып қалған жігіт сияқты сезінем. Бірақ бір шетінен ойласам, Аллаға шүкір, мықты жігіттердің бірімін. Бір қыз таба алмай қалам ба деп қорықпайды екем. Дұрыс жағынан түсініңіздер. Бұл өмір, сүресің көре бересің деп Ақтөре мырза бүкіл көрермендерге жан айқайын жеткізді. Желі қолданушылары жарыса жазды. Ақтөре жас қызды аламын деп миы ашып жүр ау. Талай қызды жылатып едің. Меруертті алып тыныш отыруын керек еді. Дұрыс болды, саған әлі жас қыз, шашыңды ағартып тас қылады. Әсем Ақтөренің арқасында көтеріліп қойысып кетті ғой, ұяты жоқ қыз екен. Ақтөре бала не болып қалған, сырға салған шошаңдаған қызы бар еді ғой. Көп созып жүріп алсаң осылай болады. Ақтөре, сенде жұбыңды тауып бақытты бол деп жарыса жазды желі қолданушылар мен тілекші апалар. Еске салайық, Ақтөре әсемге осыдан бір жыл бұрын сырға салған болатын. Бірақ Ақтөре бой үшін тойды кейінге қалдырды. Бүгін Ақтөре көрермендердің көкейінде жүрген сұрақтарына жауап беріп, әсеммен нақты нүктесін қойды. Өкінішке қарай, осымен бәрі бітті ағайын. Ақтөре қосылайыққа жаңа қатысушы болып келеме? Бәрі де мүмкін.